Сіздермен мен Айгерім Майдаханқызы. Бүгінгі ақпараттар легі Абай облысы, Айкөз ауданы, Ақшайлы орта мектебі жайлы болмақ. Лағатты ұстаздар мен білімді шәкірттерге толы бұл білім ордасынан талай талантты тұлғалар түлеп шыққан деседі. Олардың барлығына тоқталу мүмкін емес. Солардың бірегейі қазақ кино әлемінде өзіндік ойып алар орны бар. Талай қазақ киносының сценарийін жазған Қанат Рамазанұлы туралы бейнебаянға назар аударсақ. Амансыздар ма? Құрметті менің ұстаздарым, Аягөз ауданы Ақшаулы орта мектебінде қызмет ететін, маған көп жылдар білім берген ұстаздарыма амандасқым келеді алдымен. Енді мен 1993 және 2004 жылдар аралығында осы Ақшаулы орта мектебінде білім алдым. Сол ауылда тудым, бір сөзбен айтқанда сол ауылдың, сол мектептің түлегімін. Қазір 15 жылдай болды кинодамыз. Қазақтың кино кеңістігінде, Қазақтың медиа нарығында қызмет етіп жатқан жайымыз бар. Жаңағы келіндер, Гауһар, Инелік, Мұқағали, бұл ғасырдан емеспін, Мағжан, Мен жастарға сенемін сияқты үлкен-үлкен мемлекеттік тапсырыстармен шығып жатқан жобалардың басы қасында, сондай үлкен идеологиялық мақсаты бар жобалардың сценарийін жазуды бізге тапсырып жатқанының барлығы менің мектепте алған білімнің жеткілікті деңгейде болғанының көрсеткіші деп қазір өзім ойлаймын. Осының барлығы дұрыс құйылған фундаменттің, сол кездегі дұрыс айтылған ақылдың, сол кездегі дұрыс берілген тәлімнің және бағдардың арқасы, мектепте жасалынған фундаменттің, мектепте жасалынған тәрбиенің арқасында кішкентай болсын жетістікке жетіп жатсам, соның барлығы Ақшаулы орта мектебінің ұстаздарының арқасында деп білемін. Осы мектептің тағы бір түлегі сонау Америкадан ыстық ықыласын жолдаған екен. Барлықтарыңызға сәлем. Менің есімім Байназа Жадырау Орынбекқызы. Мен Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданы Ақшаулы ауылының тумасымын. Ақшаулы ауылында, Ақшаулы орта мектебінде мен 5-ші сыныпқа дейін білім алған болатынмын. Қазіргі таңда Алматы қаласындағы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің халықаралық ынтымақтастық департаментінің директоры болып табыламын. Сонымен қатар халықаралық болашақ стипендиясының түлегі болып табыламын. Америка Құрама Штаттары Бостон университетінде өзімнің білімімді жалғастырған болатынмын. Осы видео арқылы мен мектеп ұжымына, ауыл тұрғындарына өзімнің сәлемімді, сонымен қатар құттықтау хатымды жолдағым келеді. Күні кеше ғана өте жоғары деңгейде семинар өткізді деп әлеуметтік желіні жарып жатқан бұл мектеп жайлы не білеміз? 1978 жылы іске қосылған Ақшаулы орта мектебі алдағы 2023 жылы 45 жылдық мерейтойын тойламақ. Ал бұл білім ордасының қазіргі жай-күйі қандай? Ол жайлы әріптесім Оралсын Әлібекқызы баяндайды. Қайырлы күн әріптес. Біз қазіргі таңда Аягөз ауданы Ақшаулы ауылының номері 1 Ақшаулы жалпы орта білім беретін коммуналдық мемлекеттік мекемесіне ат басын тіреп отырмыз. Осынау кері шаңырақтың тыныс тіршілігімен танысу үшін білім ордасына кіріп көрейік. Ал енді ендеше біз білім ордасына кірдік. Ең бірінші сұхбатымызды директордың оқу жөніндегі орынбасарына алсақ деп отырмыз. Қайырлы күн, сымбатты таныстырыңыз. Сіздермен арнайы сұхбаттасу үшін келіп отырған Ақшаулы ТВ командасы. Сіздерге қоятын бірнеше сұрағым бар еді. Соның біріншісі, осынау білім ошағында қай жылдан бастап жұмыс атқарасыз? Рахмет, келгендеріңіз үшін өте қуаныштымыз. Мен бұл мектепте 2007 жылдан бері жұмыс атқарып келемін. Қазіргі таңда осы мектепте жұмыс атқарғаныма 15 жыл толып отыр. Жақсы, рахмет. Жалпы осы қара шаңырақ жайында толық ақпарат айта кетсеңіз, қазіргі таңда қанша оқушы білім алуда және де неше педагогтар жұмыс атқаруда? Бізде қазіргі таңда 100 оқушы білім алуда және 30 мұғалім жұмыс жасап жатыр. Осынша ғана бала саны менен жалпы орта білім беретін мектеп болып жұмыс жасап отырғандарыңыздың сыры неде деп ойлайсыз? Өте орынды сұрақ қойып отырсыз. Қазіргі кезде заман талабына сай ауылдан халық көшіп жатыр. Көптеген ауыл мектептері жабылуда немесе шағын жинақтылы мектеп болып қалуда. Ал біздің мектептің 11 жылдық болып қалуының себебі ол мектеп кеме білім теңіз дегендей, сол біздің Ақшаулы кемесіндегі білім беріп жүрген ұстаздарымыздың
білікті, білімді болуында, сонымен қатар өзімізден шыққан түлектер бүгінгі күні өзінің білім ордасына келіп қайтадан өз кәсібін жалғастыруда. Осындай сапалы білім беріп жатқан ұстаздарымыз көп болып тұрғанда, біздің мектеп 11 жыл болып әлі де жұмыс жасайды деген ойдамын. Мың рет естігенше бір рет көрген артық шығар. Ендеше олай болса, мектептің ішіне кішігірім экскурсия жасап қайтайық. Жасайық, жүріңіздер. Сыныптар бізге заманауи жабдықталған, оқушылардың білім алуына жағдай жасалған. Әрбір кабинетте осындай интерактивті тақталар жұмыс жасайды. Білім алуға барлық жағдай бар. Бізде биология кабинеті. Мұнда да оқушылардың биология пәні бойынша өздерінің білім алуына толық жағдай жасалған. Барлық құрал жабдықтар бар. Өздеріңіз көріп отырсыздар. Бұл кабинетте де интерактивті тақта жұмыс жасайды. Сонымен қатар біздің мектебімізде, осы мектепте жұмыс істеген ардагер ұстаздарымыздың атына да кабинеттер ашылды. Соның бірі математика кабинеті. Осы мектепте жұмыс істеген бірнеше жыл қызмет атқарған Ежінхан Сұлтанұлы, ол кісі бірнеше жылдар осы мектепте математика пәнінен сабақ берген. Ұрпақтары бүгінде әкелерінің атына кабинет ашқан, қазіргі таңда балалар осы кабинетте білім алуда. Ежінхан Сұлтанұлының балалары да математика пәнінен сабақ беріп, осы күні қызы Гүлназ Ежінханқызы математикадан физика-математика ғылымдарының докторы және Шәкәрім атындағы мемлекеттік университетте физика-математика факультетінің деканы қызмет жасайды. Ұлы Рауан Ежінханұлы да осы математика пәнінен мектебімізде сабақ берген, міне өзіңіз көріп тұрғандай барлық ұрпақтарының шежіресі жазылған. Биылғы оқу жылына жасалған арнайы стендіміз атаулы күндерге байланысты мерекеге аталатын тұлғаларымыз туралы. Енді мына жерде қазақ тілі кабинетін көріп көрсеңіз. Бұл қазақ тілі кабинетінде заманауи жабдықталған, өзіңіз көріп отырсыз ұлы тұлғаларды. Әдебиетке сіңірген еңбегі бар ақын жазушылардың кітаптарын қойдық. Бұл кабинетте мына жерде міне өзіңіз көріп отырғандай оқушыларымыздың тіл әдебиет бойынша алған жетістіктері былтырғы оқу жылында мектебіміздің оқушысы Серікқазинова Амина республикалық абай оқуларынан бірінші орын алып алтын медаль иеленген болатын. Білім министрі Асхат Аймағамбетұлының арнайы мадақтамасымен марапатталған. Және де тағы басқа да жетістіктеріне көз алдыңызда сертификат балалар оқуларынан оқушыларымыз орын алды. Облыстан алып жатыр, республикадан алып жатыр. Сол жетістіктермен мына жерде көруге болады. Бұл жерде міне көріп тұрғаныңыздай мектебіміздің жетістіктері, оқушыларымыздың алған жүлделерін қойғанбыз. Міне мына біреуімен таныстырып өтсек, халықаралық алаштар жұлдыз сәттен алған Төлеутай Кәусәрдің бірінші орын дипломы, жас журналистер байқауына қатысқан болатын оқушыларымыз, сонымен қатар мына жерде міне суреттен, бейнелеу өнерінен мәнерлеп оқудан алған жүлделер тұр. Және 2021 жылы үздік ауыл мектебі ауласы деген номинацияны иеленген болатын мектебіміз былтырғы оқу жылында 22 жылы үздік білім беру мекемесі деп 500 мың теңге сертификат алған болатын Аягөз аудан мектептерінің арасында міне үздік ұстаз Көрімтаева Айгерім Айдарханқызы үздік ұстаз алған. Сонымен бірге мына жерде міне қаншама көріп отырсыз Асхат Аймағамбетұлының алғыс хаты, оқушыларымыздың алған әртүрлі міне көріп отырсыз бас жүлде алған болатын музыкадан, сонымен бірге кубоктары, абай мұрасы бойынша, басқа да сайыстар бойынша оқушыларымыз жүлделі орындарға ие болуда. Және де бұл жерде көрінбей қалды, ол спорт залымызда орналасқан оқушыларымыз грек-рим күресінде бірнеше жетістіктерге ие болып жатыр. Олардың да медальдары, өзіндік марапаттаулары жетерлік. Керемет. Ауыз толтырып айтарлықтай марапаттарыңыз өте көп екен. Міне осы енді біздің мектебіміздің оқушыларымыз жетістігі. Қазір акциялыма кіріп көрсек. Жоғары шығыңыз. Міне бұл біздің акциямыз. Мұнда әртүрлі іс-шараларымыз өтеді. Мерекелік іс-шараларымыз өтеді. Оқушыларымыздың санына сай жабдықталған шағын акциялы. Жүріңіз, келесі кабинетті көрсетейік. Міне заманауи жабдықталған бұл да бір біздің IT кабинетіміз. Көріп отырғаныңыздай әр оқушының алдында компьютермен жабдықталған оқушылардың білім алуына жасалған жағдайымыз.
Оралсын Айбек қызы, бағана өзіңізге айтып өткендей, біздің мектебімізде жұмыс істеген қызметкерлерге де, ұстаздарға да кабинеттер ашылған болатын. Соның бірі міне Тұрмағамбетова Раушан Серкқазықызы атына ашылған кабинетіміз. Раушан Серкқазықызы бізде 2001-2011 жылдар аралығында 10 жыл бойы мектеп директоры қызметін атқарған, орыс тілі пәнінің мұғалімі болған аса қадірлі ұстазымыздың бірі болатын. Ал қазіргі таңда мектеп директорыңыз кім? Қазіргі таңда бізде мектеп директоры Еркінбаев Тархан Дәулетбекович, ол кісінің директор болып келе жатқанына 4 жыл уақыт болды. Жақсы. Сымбат аңсаңызды сізге көп рахмет. Осынша уақыт бөліп, бізге арнайы сұхбат бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Сіздерге де рахмет. Келіп тұрыңыздар, әрдайым сіздерге есігіміз ашық. Сіздермен бірге болған мен Оралсын Әлібекқызы, Асыл Болатханұлы, арнайы Ақшалы ТВ-ден. Оралсын, осындай тың ақпараттармен бөлісіп жатқаныңа рахмет. Қазіргі заман талабына сай жабдықталған, оқушылар мен ұстаздары биік белестерді бағындырып жатқан осынау білім ордасына алдағы уақытта толағай табыстар тілей отырып, мектептің тарихы ешқашан сөнбесін дегіміз келеді. Сіздермен болған мен Айгер Мадырханқызы, Ақшаулет ТВ.